Армысыздар ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Эльмира Садуақасова. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Солтүстік қазақстандықтардың 29% вакцина алды. Өңір иммундау шарасы бойынша көш бастап тұр. Заңды және легитимді сайлау шілденің 25-і ауылдағы ағайын 71 селолық округке жаңа басшы таңдайды. Саяси науқанның адалы өтуін 348 бақылаушы қадағаламақ. Оқу жылының басына дейін өңір бойынша 56 мектеп күрделі жөндеуден өтуі тиіс. Жұмыс қалай жүріп жатыр, шаруа уақытылы аяқтала ма? Вакцинацияны пайда табу көзіне айналдырғандар жазаға тартылады. Бұл туралы үкіметтің кеңейтілген отырысында Қасым Жомарт Тоқаев мәлімдеді. Мемлекет басшысы иммундау шарасына қарсы жандардың қауесетіне сенудің қажетті жоқ, екпе егу науқаны жалғасын табады деді. Екпе алу әркімнің өз отандастар алдындағы міндеті деді президент. Естеріңізге сала кетейік, Нұр-Сұлтан қаласында сондай-ақ Ақмола және Алматы облыстарында жалған вакциналау төлқұжатын рәсімдеген медицина қызметкерлері ұсталды. Олар екпе салдырмаған адамдарға құжат берген, ал қыруар қаржы тұратын препараттың өзін төгіп тастаған, осылайша бюджеттің ақшасын желге ұшырған, өздері қосымша пайда тапқан, ал адамдардың өміріне қауіп төндірген. Солтүстік Қазақстан облысы вакциналанғандардың саны бойынша алда келеді. Өңірде 160 мыңнан астам адам коронавирусқа қарсы вакцинаның бірінші компонентін салдырған. Бұл бүкіл халықтың 29% құрайды. Ал 81 мыңнан астам адам иммундау шарасының толық курсынан өткен. Естеріңізге сала кетейік, ұжымдық иммунитет пайда болу үшін COVID-19-ға қарсы екпені 311 мың теріскейлік алуы тиіс. Бұл ретте екінші орында Алматы облысы. Оңтүстік Астанада вакцинаның алғашқы құрамын 500 мыңға жуық адам алған. Бұл халықтың 28,3% құрайды. Көш соңында Маңғыстау облысы, мұнда 5 айдың ішінде 78 мың ғана адам екпе қойдырған. Жалпы ақпан айынан бері 4 миллионнан астам қазақстандық вакциналанған. Есіл ауданда 4 мыңнан астам адам коронавирусқа қарсы вакцина алған. Ауданды ауруханаға күніне 300-ге дейін адам келеді екен. Есілдіктерге таңдауға екпенің 3 түрі ұсынылады. Екпе қабылдауға жастармен бірге егде жастағы жандар да ерекше мән беруде. Тілшіміз жалғастырады. Түлген Мұқашев Есіл ауданының құрметті азаматы. Осында дүниеге келді, осында өсіп өнді. Мемлекеттік қызметте 30 жылдан астам еңбек еткен. Оған дейін ауыл шаруашылығында тер төккен. Аудан игілігі үшін жұмыс істеді. Ауылдастарына үлгі болды. Үнемі өзгелерден бұрын белсенділік танытатын қария осы жолда қалыс қалған жоқ. 65 жастан асқан жандарға коронавирусқа қарсы екпе егуге болатынын ести сала зайыбын ертіп вакцина алып келген. Ну, первый, когда вакцинация проходили, немножко какие-то волнения были. Бірінші екпен алар кезде сәл қобалжыдық. Екіншісіне барарда әуелде болған күмән сейіліп кетті. Сенімді түрде тиісті вакцинаны қабылдап шықтық. Спутник V-ді таңдадық. Менің ойымша енді отбасымның да, туған туыстарымның да коронавирусқа қарсы қорғанышы бар. Негізі Есіл ауданында вакциналау науқаны қарқынды жүріп жатыр. 5 ауылдық округте дәрігерлік амбулатория бар. Халқы аз елді мекендерге екпе егу үшін арнайы бригада барып тұрады. Ең алдымен ауылдағы фельдшер тиісті тізім құрады. Кейін сол тізімді аудандық ауруханаға жолдайды. Наша привычная бригада выйдет Екпе алуға ниетті жандардың тізімі құралды деген кезде бізден арнайы бригада шығады. Кезгілген елді мекенге бараламыз. Мәселен, түске дейін өтінім түссе, түстен кейін жолға шығамыз. Аудан тұрғындары 3 вакцинаның бірін таңдай алады. Олар қазақстандық Казвак, ресейлік Спутник V және қытайлық Коронавак. Я привилась Спутником V. Мен Спутник V-ді қабылдадым. Жуырда екіншісін алдым. Өзімді жақсы сезініп жүрмін. Я привилась Хаятам вакцина. Бұған дейін хаят бар кезде соны қойғызып алғанмын. Басында әлсіздік болды. Дәрігерлер бұл қалыпты әсер деді. Деннің саулығы өз қолымызда. Негізі вакцина алған дұрыс деп ойлаймын. Аудан тұрғындарының дені екпені аудандық ауруханаға келіп алады екен. Әлбетте, мұнда ауылдағы жағдайға қарағанда ыңғайлы шаралар қарастырылған. Кезек күтуге арналған кең зал бар. Адамға екпені қойғанға дейін және қойғаннан кейін жағдайын учаскелік медбике бақылап отырады. Күніне вакцина қабылдауға көп дегенде 300-ге дейін адам келеді екен. Ауруханадағы вакциналау кабинеті сағат таңғы 9-дан бастап кешкі 9-ға дейін ашық. Бүгінге дейін 4 мыңнан астам адам екпе алған. Ең үлкені 90 жаста. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.
Айыртауданда урманды алқаптан өрт шығып, 100 гектар аумақ жанып кетті. Кеше түскі бір кезінде өрт сөндірушілерге Имантау ауылынан 5 шақырым жерде құрғақ шөптің жанып жатқандығы туралы хабар түскен. Қызыл жалын жақын маңдағы Қарауыл төбе орман шаруашылығына бет алып, шетіндегі қайын қарағайды жалмаған. Тілсіз жауды ауыздықтауға 5 сағат уақыт кеткен. Жеке құрамнан 114 адам, 16 техника тіпті тікұшақ жұмылдырылыпты. Сондай-ақ Көкшетау мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің Арықбалық, Шалқар филиалдары, жергілікті шаруашылық өкілдері мен тұрғындар көмекке келген. По оперативному плану. Уақытлы қабылданған шаралардың арқасында өрт ауыздықталып сөндірілді. Ешкім зардап шеккен жоқ. Өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Солтүстік Қазақстан облысында адамдардың суға кету жайттары жиілеп кетті. Өткен жылдың сәйкес мерзіммен салыстырғанда 11 жағдайға көп. Биыл шомылу маусымы басталғалы 16 адам су құрбаны болды, оның 4-теуі бала. Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының айтуынша, суда қаза тапқандардың көпшілігі тыйым салынған жерде шомылған. Осы орайда құтқарушылар Өзенкөл жағасында рейд жүргізіп, тұрғындарға қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Құтқарушылар ең алдымен Пестрое көліне барды. Демалушыларға жадынама таратып, тиісті ережелерді түсіндіріп өтті. Это памятка о том, что правила нахождения на водоемах, в алкогольном состоянии, в опьянении, нельзя заходить в воду. Сағат кешкі алтылар шамасы. Бұл уақытта қала тұрғындарының біразы жұмыстан шығып, көл маңайына жиналған. Көптің ішінде Антон Бауэр де бар. 33 жастағы азамат мұнда жиі келіп тұрамын дейді. Өзі ғана емес, негізінен достарымен құмда волейбол ойнап, уақытын көңілді өткізеді екен. Дегенмен қауіпсіздік ережелерін де естен шығармайды. Если погода есть, я с работы сразу. Күн ыстық болса, жұмыстан шығып, бірден Пестрое көліне келемін. Өзім қауіпсіздік ережелерін барынша ұстануға тырысамын. Жүзе аламын. Алкогольдік ішімдік ішпеймін. Осы жердің өзінде белгі тұрғансыздыққа дейін ғана шомыламыз. Соңғы кездері өңірде су айдындарында төтенше жағдайлардың жиілеп кеткені баршаға мәлім. Сол үшін мамандар волонтерлермен бірге жиі рейд өткізіп тұрады. Әсіресе шомылуға рұқсат етілмеген орындарға көп көңіл бөледі. Қызметкерлердің сөзінше қайғылы жағдайлардың барлығы шомылуға тыйым салынған жерлерде орын алып жатады. Және адамдардың көпшілігі масаңгеде болып, арты өкінішке әкеп соғады. Не стоит никогда оставлять детей без присмотра буквально минуту. Су айдындарында балаларды мүлдем қараусыз қалдыруға болмайды. Қас қағым сәтте оқыс жағдай орын алуы мүмкін. Шомылуға рұқсат етілмеген орындарға бармау керек. Өйткені ол жердің қаншалықты терең екендігі белгісіз. Батып кетпесіңізге кім кепіл? Ондай жерлерде құтқаруға арналған құрылғылар мен мамандарда болмайды. Сондықтан барынша абай болуға шақырамыз. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары кейін Черное көліне аттанды. Бұл жер суға түсуге рұқсат етілмеген аймақ болып табылады. Оны елеп жатқан жандар шамалы. Мамандар келушілерге ескерту жасап, неліктен шомылуға болмайтынын айтты. Данное место массы отдыха вообще является запрещенным для купания. Не потому что спасатели хотят, не потому что это инициатива департамента полиции, потому что оно не приспособлено для этого. В местах. Почему здесь нельзя купаться? Потому что не оборудован, не приспособлен, здесь не предусмотрены спасатели, здесь отсутствует необходимая инфраструктура. Сами знаете, какое здесь дно. Жалпы облыс аумағындағы 58 су айдынында ғана шомылуға рұқсат етілген. Демалыс күндері құтқарушылар Қызылжар ауданына қарасты Бәйтерек ауылының маңында қалалық жағажайда және Черное көлінде кезекшілік атқарады. Айта кетейік, өңірде суға түсу маусымы басталғалы 16 адам батып кеткен. Соның ішінде 4-теуі бала. Алтынай Қазихан, Қазбек Архбаев, муниципалдық телеарна. Петропавлда Есіл су филиалы жанынан таза су біліктілікті арттыру институты ашылды. Бүгін курстардың алғашқы легі басталып кетті. Оған жергілікті және павлодарлық мамандар қатысуға ниет білдірген. Теориялық және практикалық сабақтарға 72 сағат қарастырылған. Толығырақ Дана Сәлімқызы тарқатады. Бүгінде өз салаңда кәсіби білікті, білімді маман болам десең, бір орында отырмауға жет. Әрдайым заман талабына сай дамы біліктілігінді арттыру керек. Мұнымен қазсушардың Павлодар филиалының бас инженері Серік Марденов те келіседі. Ер адам су шаруашылығы бағытында 15 жылдан астам еңбек етеді. Басты мақсатымыз халықты таза ауыз сумен қамтамасыз ету дейді. Ал ол біраз еңбекті талап етеді. Технологии становится сложнее. Жыл сайын технологиялар күрделене түсуде. Сондықтан заман талабына сай, мамандар да біліктіліктерін арттырып отыруларға жет. Жуырда Петропавлдағы Есіл су филиалында таза су атты біліктілікті арттыру институты ашылады дегенде естіп, бірден курстарға жазылдым. Мұндай мүмкіндікті пайдаланып қалуға жет.
Серік Мәрденовпен бірге Павлодардан Петропавлға тағы бірнеше әріптесі келіпті. Олар Аққайындар өлкесінде 15 күндей болмақ. Павлодарлықтармен қатар су шаруашылығында қызмет ететін жергілікті мамандар да курстарға қатысуға ниет білдірген. Жалпы бұл салада кәсібилікті арттыру мақсатында алғаш рет елімізде екі бірдей институт ашылып отыр. Біреуі Алматы қаласында, ал екіншісі Қызылжардағы Есілсу филиалында пайда болды. Почему именно здесь? Потому что су шаруашылығы мамандары үшін институт не себепті біздің филиалда ашылды деген сұрақ туындауы мүмкін. Өйткені Есілсудың магистралдық су құбыры ұзын, ол 3000 шақырым жерге бойлаған. Сондай-ақ бізде жақсы тәжірибе базасы қалыптасқан. Бүгінде Есілсу филиалы Мухаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетімен тәжірибе алмасу жөнінде меморандум жасасқан екен. Сондай-ақ біліктілікті арттырамын дейтін жандар мен шетелдердің де білікті мамандары тәжірибелерімен бөліспек. Таза су институтының ашылу салтанатына облыс әкімінің орынбасары Сәтжан Абылалиев қатысып, халықты сапалы сумен қамтамасыз ету еліміз үшін басым бағыттардың бірі екенін атап өтті. До 25 года у нас поставлена задача. Ел бойынша 2025 жылға дейін таза ауыз сумен ауыл тұрғындарының 98% қамтылуы қажет. Таза су институты су шаруашылығындағы кадр тапшылығы мәселесін шешуге және тәжірибелі мамандар даярлау бағытында өз үлесін қосады деген сенімдемін. Бүгінде біліктілікті арттыру курстарына 10 адам қатыспақ. Келесі аптада тағы да осыншама жан оқуға кіріседі. Барлығы теориялық және практикалық сабақтарға 72 сағат қарастырылған. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Шілденің 25-і ауылдағы ағайын өз әкімдерін сайлайды. Өңірде саяси науқанға 60 мыңнан астам азамат қатыспақ. Тұрғындар 70 селолық округ пен Мамлютка қаласының жаңа басшысын таңдайды. Әкім болудан бүгінде 237 солтүстік қазақстандық ниеттеніп отырым. Толығырақ келесі бейне материалда. Сайлау алды науқан маусымның 26-сынан бастау алды. Содан бері селолық округ әкімі лауазымына тағайындалуға ниеттенгендердің саны 237-ні құрапты. Олардың небәрі 74-і саяси партиялардан ұсынылған. 163-і болса басшы рөліне өз-өздерін лайық деп танып отыр. Кандидаттары түрлі сала өкілдері. 110 адам мемлекеттік қызметте жұмыс істейді. Оның ішінде 43-і дәл қазір ауылдық округ әкімі ретінде тер төгіп жүр. Барлығы бірдей қызметін жалғастырмақ ниетте. Тек біреуі ғана өзі басқаратын селолық округті басқасына ауыстыруды жоспарлауда. Үміткерлердің 37% бюджеттік ұйым мамандары, тағы 5% коммерциялық құрылым өкілдеріне тиесілі, ал 6 адам уақытша жұмыссыз. Один кандидат является выпускником государственной программы «Болашак». Үміткерлердің арасында «Болашақ» бағдарламасының түлегі бар. Ол Уәлиханов ауданына қарасты Қайрат селолық округіне сайланбақшы. Кандидаттардың жоғары біліміне келетін болсақ, 38% педагогтар, 17% заңгерлер, 15% экономистер құрайды. Ал 19 адам ауыл шаруашылығы саласының мамандығын игерген. Тұрғындар сайлау кезінде кандидаттың мамандығына, еңбек өтілі, тәжірибесі мен жасына қарайтыны айдан анық. Бұл ретте ең жас үміткер 27-де екен, ал үлкені 62-ден асқан. Шілденің 9-ы үміткерлерді ұсыну кезеңі аяқталды. Десе де 237 адамның барлығы бірде келесі кезеңге өте алмады. Тексеріс барысында 14 азаматтың құжаттары талапқа сай келмейтіндігі анықталды. Бүгінде қалған кандидаттарды тіркеу жүргізілуде. Өз-өздерін ұсынған кандидаттар тұрғындардың кемінде 1%-нің қолдауына ие болуы қажет. Үміткерлердің 98-і халық арасында қол жинап, арнайы қағазды тапсырды. Алайда тек 81-і ғана ауылдағы ағайынның қолдауына ие болды. Сөйтіп тағы 17 адам шеттетілді. Қалғандары тіркеуден шілденің 14-і кешкі 6-ға дейін өтіп үлгеруі қажет. Тіркеу кезеңі өз мәресіне жеткен соң үгіт-насихат жұмыстарына рұқсат етіледі. Науқан шілденің 24-іне дейін жалғасады. 9 күннің ішінде кандидаттар жадынама таратып, ауылдарды аралап, өздерінің бағдарламаларын жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарында жариялауы қажет. Шығынның барлығын мемлекет өтейді. Селолық округ әкіміне үміткерлерге 220, ал аудандық маңыздағы қала әкімдерінің үміткерлеріне 230 мың теңге төленеді. Естеріңізге сала кетейік, шілденің 25-і өңірдегі 70 ауылдық округ пен Мамлютка қаласының жаңа әкімі сайланады. Қазіргі басшыларының 61-інің жұмыс істеу мерзімі аяқталыпты. Тағы 10-ы өз лауазымдарын уақытынан бұрын босатқан. Сайлау науқанына облыс бойынша 218 елді мекеннің азаматтары қатыспақ. Алайда 54 селода арнайы учаске жұмыс істемейді. Бұл ретте уайымдаудың қажеті жоқ, тұрғындар жақын маңдағы ауылдарға жеткізілетін болады. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.
Сайлау барысын өңір бойынша 348 тәуелсіз бақылаушы қадағалайды. Олар еш партияға мүшелік етпейді. Азаматтардың барлығы арнайы дайындықтан өтті. Семинарларда сайлау барысында қандай құқық бұзушылықтар орын алуы мүмкін, заңның қандай бабына сүйену керек деген нұсқаулықтар беріліпті. Бақылау екі кезеңнен тұрады: қысқа және ұзақ мерзімді. Соңғысы қазір жүріп жатыр. Яғни қадағалаушылар учаскелердің дайындығын бағамдап, мүмкіндігі шектеулі жандарға қандай жағдай жасалғандығын тексеруде. Үгіт-насихат жұмыстарының да барысы олардың бақылауында, үміткерлерге тең мүмкіндік берілуін қадағалайды. Қысқа мерзімді дегеніміз сол күні сайлауды өту барысын бақылаймыз. Яғни таңғы сағат 6-дан кешкі сағат сайлау учаскесінің жабылуын және де сайлау барысындағы дауыс санауды қадағалайтын болады біздің бақылаушы. Бір учаскеде екі наблюдатель қарап отырмыз. Яғни біздің бақылаушыларымыз екі сменде жұмыс жасайды. Біреуі түске дейін, екіншісі түстен кейін сайлау учаскесі жабылғанша дейін. Яғни біздің негізгі мақсатымыз осы сайлау барысын әділ және ашық және халыққа жариялы түрде өткен қадағалағымыз келеді. Облыста 400-ден астам мектеп бар болса, соның 56-сына күрделі жөндеу қарастырылған. Бұл мақсатқа 4 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Соның 130 миллионы Қызылжар ауданындағы Большая Малышка орта мектебіне бағытталыпты. Толығырақ әріптесім Алдияр Айтбаев жалғастырады. 46 жыл бұрын төселген ағаш еден жаңаланып жатыр. Үстінен ДСП-мен жабылады, кейін линолеум жайылады. Осылай үш қабатты мектептің 3000 шаршы метрі өзгереді. Тек бірінші қабатқа плитка төселеді екен. Үшінші қабаттың терезелері ауыстырылған, қабырғалар тегістеліп жатыр. Кейін үстінен боялады. Маусым айының ортасында бастаған іске республикалық бюджеттен 130 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінген. Жөндеу жұмыстары Доломит серіктестігіне сеніп тапсырылған. Полностью отделочные работы ведутся. Мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. 30% тындырылды. Ғимарат ескі болғаннан кейін қабырғаларының бедері біркелкі емес. Оны түзейміз. Жөндеу шараларына 30-ға тарта адам тартылған. Атқарған жұмысымызға 3 жылға дейін кепілдік береміз. Большая Малышка орта мектебі 75-ші жылы қолданысқа берілген. 70-ге жуық оқушы білім алады. Жарты ғасырға жуық тарихы бар білім ұясында бұған дейін күрделі жөндеу жүргізілмеген екен. Соңғы рет. Ал бұл 8 жыл бұрын кіреберістегі терезелер ғана ауыстырылыпты. Проблема с отоплением. Бұрын жауын жауса төбеден су ағатын, қыстыгүні жылу құбырлары бітеліп қалатын еді. Сымдарда ескірді. Осының барлығы жаңа оқу жылына дейін ауыстырылады. Әзірге жөндеу жұмыстары мектептің ішкі жағын қамтыған, кейін шатыр ауыстырылады, оқу ұясының алдына тас төселеді. Жалпы биыл облыс көлемінде 56 мектеп жөндеу көреді. Бұл бағытқа 4 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Бейінді басқарма өкілдерінің айтуынша жөндеу жұмыстарының барлығы күрделі. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 30-ға жуық білім мекемесін жөндеу жұмыстарына 3 миллиард 152 миллион теңге қаражат бөлінген. Ал облыстық бюджеттен 20-дан астам нысанға 1 миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылған. Сондай ақ мектеп ішіндегі қазандықтарды сыртқа шығаруға 95 миллион теңге бөлу жоспарланып отыр. Жоспарға сәйкес барлық мектептердегі жөндеу жұмыстары тамыздың 25-іне дейін аяқталуы тиіс. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Этномәдени бірлестік өкілдері қала күнін атап өтті. Іс-шара танымдық сайыс түрінде ұйымдастырылды. Жеті ұлттың өкілдері жиылған жұртқа ұлттық ойындарын таныстыру арқылы өзара сынға түсті. Алтынай Қазықан жалғастырсын. Бүгінгі шараға Виктория Пытева Украин мәдени орталығының атынан қатысып отыр. Жеткіншекке бәрінен де Разбей Горшук ойыны ұнаған екен. Ойын біраз күшті талап етсе де көңілім әжептәуір көтеріліп бір серпіліп қалдым дейді. Өзі де өзге орталықтардың өкілдеріне Украин ұлтының ойынын таныстырды. Я сегодня представляю игру «Веточка». Мен бүгін өзге этномәдени орталық өкілдерін «Веточка» ойынымен таныстырамын. Алдымен қатысушылар бір шеңберге жиналады. Ортасында тұрған адам көзін жұмып, гүлдестені тағуы керек. Ойынға қатысып жатқандар қолымдағы өсімдік сабағын бір-біріне жасырып беріп отырады. Ортадағы жан бұл заттың кімде екенін тауып алса жеңіске жетеді. Түрік, татар, белорус. Барлығы жеті ұлт өкілі. Әрқайсысы өзінің ұлттық ойынын ұсынып байқауға белсене атсалысты. Мәселен, Дуслык татар башқұрт қоғамдық орталығы көпке танымал екі ойын дайындап әкепті. Сабантойларда дәстүрлі түрде ұйымдастырылып жүргендіктен ойыншылар бірден қағып алды, дейді орталық төрағасының орынбасары Мунира Куспанова.
Это очень популярный татарский. Бүгін татар ұлтының ең қызықты, көпшілікке жақсы таныс деген ойындарын ұсынып отырмыз. Қатысушылар да барлығынан хабардар екен. Көп түсіндіріп әуре болмадық. Айта еткен жөн, бұл Дуслық орталығының құрылғанына 32 жыл толып отыр. Жалпы Достық үйінде ұйымдастырылып отырған жиын қала күніне арналды. Ойын соңында қатысушылардың әрқайсысы дипломмен марапатталып, сый-сияпатқа ие болды. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Құрметті көрермен, үйден шыққанда маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауды ұмытпаңыздар. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар. Экономикалық колледжі маусымның 20-нан тамыздың 25-і аралығында 9-шы және 11-шы сынып негізінде келесі мамандықтар бойынша күндізгі және сырттай оқу түрі бойынша талапкерлерді қабылдауды жариялайды. Құқықтану, тамақтандыру кәсіпорындарының өнімдерін өндіру технологиясы және оны ұйымдастыру, тамақтануды ұйымдастыру, есеп және аудит, есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету, ғимараттар мен құрылыстарды салу және пайдалану, ішкі санитарлық техникалық құрылғыларды, желдеткіштерді және инженерлік жүйелерді монтаждау және пайдалану, құрылыс бұйымдары мен конструкцияларын өндіру. Петропавл құрылыс экономикалық колледжі, үш оқу корпусы, 270 орындық жатақханасы, спорт залдары бар оқу тәжірибелік кешені. Колледж қазақстандық-норвегиялық жобасының қатысушысы, халықаралық даму және қайта құру банкі грантының иегері болып табылады. 2019 жылы колледж институционалдық және мамандандырылған аккредиттеу рәсімінен сәтті өтті. Келесі мекенжай бойынша хабарласыңыз. Петропавл қаласы, Нұрсұлтан Назарбаев көшесі, 262, немесе Петропавл құрылыс экономикалық колледжіне оқуға түс, жарқын болашаққа сәтті қадам жаса.